Мынау не тұрыс? Қайсы? Мынау тұрысыңыз не? Полиция өз әріптесіне хаттама толтырды. Толтыруға мәжбүр болды деп айтсам, дұрысырақ шығар. Бұл туралы «Экспресске» жазды. Бұл Шымкент қаласы, Республика даңғылы. Тәртіп сақшылары көлік тізгіндеген Өзбекстан азаматын тоқтатады. Ол жол ережесін бұзған ау деймін. Осы кезде фильм қаһарманы сияқты Асхат Бейг есімді блогер пайда болады. Қызметтік көліктің жол жиегіне дұрыс қойылмағанын байқайды. Өз қателігін түсінген көлік жүргізушісі Мұхит мырза дереу жилетін киіп, көлікті дұрыстап қояды. Мына енді реттеп қойды көлік құралын. Үйде мынаған тақау керек. Видео авторы темір тұлпардағы қосымша жарыққа шүйлігеді. Техникалық құжатта ол көрсетілмеген. Оқиға куәгерінің талап етуімен тәртіп сақшысы өз әріптесіне бір емес, екі бірдей әкімшілік хаттама толтырды. Айыппұл көлемі 76 575 теңге. Ал Өзбекстан азаматының көлігі эвакуатор көмегімен айып тұрағына жөнелтілді. Материалдың толық нұсқасы сайтта. Бұл «Экспресске» жаңалықтары. Уақыттарыңызды үнемдеңіз.